Достар, сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін өте дәмді синабон тоқаштарын пісіреміз. Осы рецепт бойынша жасасаңыздар, тоқаштар өте жұмсақ әрі дәмді болып шығады. Видеоны соңына дейін қарамас бұрын каналға тіркелуді ұмытпаңыз. Синабон тоқаштарын дайындау үшін бізге ең алдымен 250 грамм жылы сүт қажет. Сүтке тұз және де ванилин саламыз. Содан соң қант, ерітілген сары май және бір жұмыртқаны салып араластырамыз. Содан соң бір шай қасық дрожжи салып араластырып, шамамен 450-500 граммдай ұн саламыз. Ұнның барлығын бірден салмаймыз, шамалап көреміз. Себебі әр ұн әртүрлі болып келеді. Мінекей мен шамамен 470-480 граммдай ұн салдым. Енді жұмсақ қамыр илейміз. Қамырымыз өте жұмсақ болуы қажет. Мінекей қамырымыз дайын. Енді үстін жауып, жылы жерге 1 сағатқа көтеру үшін қойып қоямыз. Мінекей 1 сағат өтті, қамырымыз жақсы көтерілді. Енді кішкене ұн сеуіп, қамырға 4 бұрышты форма келтіріп жаямыз. Мінекей қамырдың формасын келтіріп алдық. Енді 2 ас қасық бөлме температурасында еріген сары майды жағып шығамыз. Енді бізге 100 грамм қант және де корица қажет. Екеуін араластырамыз. Корицаны ұнатпасаңыздар, онда 2 ас қасық какаоға алмастыруға болады. Сонда сіздерде шоколадты синабондар болады. Енді видеода көрсетілгендей рулетке ораймыз. Формамызға май жағамыз. Содан соң тоқаштарымызды осындай бөліктерге пышақтың көмегімен немесе жіптің көмегімен турап саламыз. 30 минутқа жылы жерге көтеру үшін қойып қоямыз. Мінекей біздің тоқаштарымыз жарты сағатта жақсы көтерілді. Енді 170-180 градуста 25-30 минуттай пісіріп аламыз. Тоқаштарымыз пісеміз дегенше біз кремін дайындайық. Ол үшін бізге творожный сыр, қант ұнтағы және де сүт қажет. Егер де сіздерде творожный сыр болмаса, онда жай қаймаққа қант қосып жақсаңыздар да болады. Мінекей тоқаштарымыз дайын болды. Енді ыстық тоқаштарға осы кремді жағамыз. Мен тоқаштарды безендіру үшін ерітілген шоколадты қолдандым. Осындай жолақтар жасап шықтым. Рецепт ұнаса лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта көп рецепттер болады. Сіздермен бірге болған Мөлдір, сау болыңыздар.